448 топ студенті. Біз бүгін жүрек аускультациясы туралы айтатын боламыз. Жүрек аускультациясын жасамастан бұрын негізгі алгоритмдеріне тоқталатын болсақ, яғни бөлменің жылы, тыныш және де жарық болуы тиіс. Сонымен қоса науқастың жағдайын қараймыз. Науқастың жағдайы жақсы болатын болса, науқасты тік тұрғызып аускультациямызды жүргіземіз. Жүрек аускультациясы негізгі 5 нүктені тыңдау арқылы жүргізіледі. Яғни олардың біріншісі митральды қақпақшаны тыңдау, екіншісі аорта қақпақшасын тыңдау, үшіншісі өкпе бағанасының қақпақшасын тыңдау, төртіншісі үш жармалық қақпақшаны тыңдау, ал бесіншісі аорта қақпақшасын қайта тыңдау. Митральды қақпақшаны тыңдайтын болсақ, митральды қақпақша, яғни жүрек ұшы түрткісін пальпациялау арқылы анықтаймыз. Яғни бұғана сызығы бойымен линия мамиллярисқа 1 см ішке қолымызды қою арқылы анықтап алып, сол жерімізді тыңдаймыз. Яғни бұл жерде бірінші тон басымырақ естіледі. Екіншісі аорта қақпақшасын тыңдау. Аорта қақпақшасы төстің оң жақ маңынан екінші қабырға аралықта анықтаймыз. Бұл жерде бізде екінші тон басымырақ естіледі. Үшіншісі өкпе бағанасының қақпақшасын тыңдау, яғни төстің сол жақ маңынан екінші қабырға аралықта тыңдалады. Төртіншісі үш жармалық қақпақшаны тыңдау. Яғни төстің семсер тәрізді өсіндісінен тыңдаймыз. Яғни ол бізде сол жақтан үшінші қабырға аралықта, оң жақтан бесінші қабырға аралықта тыңдалады. Яғни екеуінің түйіскен жері бізде төстің семсер тәрізді өсіндісі болып табылады. Сол жерін аускультациялау арқылы тыңдаймыз. Бесіншісі аорта қақпақшасын қайта тыңдау. Яғни төстің сол жақ маңынан үшінші, төртінші қабырға аралықтың жанасқан жерін тауып алып, сол жерін аускультациялаймыз. Енді келесі жүректің соғу жиілігін анықтайтын болсақ, жүректің соғу жиілігін біз артерия тамыры арқылы анықтауымызға болады. Яғни науқастың білезігінен сұқ саусағымызды қою арқылы секундомердің көмегімен анықтаймыз. Яғни секундомердің 15 секунд бойы бақылап, санап, оны 4-ке көбейтсек, біздің науқасымыздың жүрек соғу жиілігі анықталады. Қорытындылай келетін болсақ, науқасымызда ешқандай патологиялық шулар естілмейді, 2 тон да қалыпты естіледі.